И ассалаумағалейкум, сіздермен бірге мен, Әлі. Короче, достар, бүгінгі видеода мен жаңа джекпот түсіретін боламын. Енді мен мынаны обменнен ауыстырып алдым. Вообще обновлениеде осы обменге ауыстыратын нәрсені шығарды. Бізде осындай нәрсе мынау енді мужской киімге де келеді и женскийге де келеді. Еба, 77 күн дей ма, өте ұзақ екен. Ну, өте простой набор, енді маған бәрібір негізінде. Менде уже түсіріп алуға возможность бар, 108 лаки и 107 купон бар золотой. Енді менде мына жерде ойлап тұрмын, где то бір 190, 180-ші лакилерде түсетін болар деп. Ал енді ешқандай тактика қолданбаймыз, бісміллә деп бастаймын. Приздер сол баяғы, как обычный да, навсегда емес. Да ну, Мигельді қосқан ба, не? Да ну, Мигельді алып кетуге болады да. Бұрыннан бар ма, білмеймін, вообще просто мән бермеп едім. Ал или қазір қосқан ба, че то білмей тұрмын қазір, просто білмеймін. Ал, но все таки аша берейік. Ал, бісміллә деп, онынан мен негізі алмазный түсіріп алған болатынмын. Алмазда керемет бір набор болған болатын. Мигель түсіріп алдым, красавчик. Андай обновление жасап, лакиім құлап кетпесін менің. Ауф, лакиім құламайды екен, бір жақсы. Іштерінен не береді? О, как обычно заттар, кішкене бұл жағын енді өзгертпепті. Но Мигель түсіріп алдым, күтпедім Мигель түсемін. Мигель баяғыда күшті персонаж еді, қазір дейтін ол простой ғой, простой халява кетіп жатыр ғой адам қолына. Ал давайте тағы жіберейік. Ал, онынан мына жерде тоже бір жақсы бір нәрсе түседі, бір персонаж бар навсегда. Мигель тағы түсті. Мигельді әр жерге пихать ете берді. Давай тағы да 10-ға жіберейік. Ал мына жерде ешнәрсе түспейді, но все таки күтейік анимациясын. Ол о ду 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 ду, красавчик. Неге андай поздравление шықпады еще? Неге андай не шықпады, е? Ну че за баг? Просто так аппақ етіп берді, андай жарық ешнәрсе шыққан жоқ. Неге просто так беріп тастады маған, е? Бірақ мен түсіріп алыптырмын ғой мынаны, неге просто так беріп тұр? Ну қойшы, ашып көрейік. Давайте, набор қайда, склад? Мен әлі түсінбейтінмін, неге андай жарқылдап жік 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 деп шықпады набор. Давай, открыть, сразу надеть етіп қояйық. Ну, күшті набор, иә, просто прикольный, Америкадағы киім ғой. Ну, короче, осылай видео болды. Мен ойламадым бүйтіп сразу түсіріп аламын деп. Кішкене 190-шы лакиге шейін баратын болармын деп едім. Осылай түсіріп алдым. Сіздермен әлі. Давайте, жігіттер, қойсаңыз, лайкыңызды басамыз, ана тіркелеміз. Давайте, просто видеоны ұзақ түсіре алмайтынмын, ұйқы келіп жатыр жаман, капец.